Bu mal kapatsan. Sen o çoğaltkan senin kezeğin yedir o zaman. Şunu da toktan uçurdum. Ölmek, ben buna gittim, sen buna gittim. Dolay mı? Oo, son attım. Ama ne? Bakmaya hiç değil. Полициялар келет. Өздері шешеді. Ассалаумалейкум деді. Уалейкум ассалам. Адам өлгені рас па? О, көрші. Бәкеңнің қызы еді. Маңдайынан танитын еді. Адам істейтін тірлік емес қой. Жоқ, бұлаймайтын жоқ қой төс. Өліп қатты жатыр. Мына жерден 20 метрдей қашыз. Жеке балдар қайда берсін? Өзіңіз осында болыңыз. Қызының кім екенін анықтадыңдар ма? Жасы 17. Есімі Гүлзира, әке шешесі ажырасқан, анасы екеуі оқытыратын. Әкесі қайда қазір? Тоштасын білмеймін, бірақ батыста, бақтыда жұмыс істейді деп естіген. Сен қандай учасковыйсың өзі? Осы ауылдың кім қайда не істеп не болып жатқанын бәрін білу керексің ғой. Қарасай, тапа тал үстінде жап жас қызды өлтіріп кетіп отыр. Қайда қарап жүрсің? Енді біздің район тыныш район ғой. Мал ұрлығы да болмаған. Бұрын соң сотталғанда бар ма болды, жоқ па? Айттым ғой, мәке. Ұрлық болмаған, қарапайым, үмбіқор адамдар бәрі. Қай уақыт өлген? Шамамен 4-5 сағат бұрын. Оннан астам жерінен пышақталған, көп қан жоғалтқаннан қайтыс болған. Жарақаттар әртүрлі ма? Кейбіреулер 4-5 сантиметрге, ал кейбіреулері үстінен тырналған. Жарақаттарына қарағанда қаншер оның үстінде отырған. Жертва оны көрсін деген. Немесе ол ана қыздың қиналып жатқанын көргісі келген ғой. Қайта-қайта ұрғаннан да жарақаттары әртүрлі болған. Иә, дұрыс айтасыз. Біз жаңадан басталып жатқан садист іздеп жатырмыз. Бұл бұның бірінші жертвасы. Қасым, нақтысын бәрі ашылғанын соны айтамын. Жарайды. Көгімдер ана жылқыларды төрт нені тоғай қайдап кетті бер балам. Кім ия тұр ғой, кешіпті ғой. Кеткен еді. Қылмыскер 17 жасар қызды аса қатыгездікпен аяусыз пышақтап өлтірген. Қылмыскерді іздестіру жұмыстары жүріп жатыр. Балам жаңалықтың дауысын шығарсай. Апа, болмайтын нәрсе болып жатыр. Апа, сол атама айтыңызшы, төрт атты не алады? Сақ жүрмей ма? Алдымызда қыс келіп жатыр ғой. Кім қарайды оған, апа? Самат. Самат. Сен осы жерде болып жүрсің, қазір келемін. Самат. Самат. Самат, ұсташ ананы, ұсташ.
бер тур. Мен билмейм. Мен катысым жок. Мен көргөн жокмун. Мен сени кайла эмес экенин билем. Жардын четинен бери карай турчу, кайсын. Сигнал. Бер тур. Sen bana öldürgen, barını da etber. Benim aytkamdı birisi öldüredi o yolsuz. Anasın arka ara jerisiş. Ekemiz tüzgen süret bir koy. Sonu abana salıp koyuş, пожалуйста. Чтобы кастал kızar barla kurs. Dağız istedim ha? Dağız? Koyuş, ne alasın dağızda? Aşıqtın dağız şıqı atışı, jür barıp korekşi. Bu jürge nege geldik? Sen hiç kimden korkmaz. Sen bastısı osu adam deyip yazıp versen boldı. Arğıray bizim jumsımız. Sen uayımdama, hiç kimden korkma. O sen körmeydi de, bilmeydi de. Men sen korga olam, tüsündün mü? Hiç kimden korkma sen. Osman öldürgen ay. Sen ne istiyor atsın? Biz oğanın ulayı vergen yedik. Korkayım mısın? Asıl toplayıdır. Korkayım mısın? Aytsın kim eken öldürgen. Ayt, Osman öldürgen. Kim eken de oylasam? Sen eken son go. Hünkar. Ama ne kim oylasam sen? Eşin dere. Şıksayın. Şıksayın. Thank you.
Qalay zor bolup tura? Bugün küçüştü bu mutlu. Hazırge, bugün Jumstan kiyin bos beriniz. Ya, bos ne oldu taşma? Jumstan kiyin, Jumstan. Canada gergenine kiyin. Bizde bir keşkası şakaydı. Bu oldu, bu oldu. Buna bir şekilde. Bu mutlu degen restoran var. Bugün yası jaksa, ötkende. Tamıştan alamız. Bu oldu? Sonra keşke bos bolsağız. Keşke asla şakırıp. Sen de şakırdan bozayımız oldu. Bir sıkıvatlasak diye madrem. Bir жанын. Жумсқа тұрғанымды жуып сізге. Болды. Көмектес жатсыз ғой енді. Үйренеріміз көп қой сізден. Байқалса. Айтпақшы, ана мешке тоқтап кетші. Ба, ана намаз уақыты өтіп кетті. Бір жай мен. Қорғанышта бар екен. Бұл жұмыста қорғанымызды кеме көріп көн екесі батыл болды. Қасеге кеп қалдық. Бұл сізді күсен машинада? Жүрсе, оқшай. Мен дайны мен жерде. Келесі жолы енді. Давай. Қал болсын. Кім? Қандай дастар? Әй, кімсіндер сендер? Кімсіндер деп сендерге? Қыз қайда, әй? Қандай қыз? Білмеймін ешқандай қыз. Қыз тауып бер, сұқа, білмеймін. Білмеймін, кімсіндер сендер, әй? Білмеймін ештеңе. Қайда қыз? Қандай қыз? Білмеймін ештеңе деп сіздерге, әй? Айдана! Айдана!
Бега! Сейчас! Айдына! Айдына! Kalmadı. Çok su kaldım şimdi. Samet, sen kendi istanına kadar geç. Haysi. He, tupi tek ben geç mi? Kas mısın abi şey? Bol bol. Полициядан корпа, корпа жан. Мамаңа барамыз қазір. Жүр, жүр. Мамаңа барамыз, корпа еш. Бәрі жақсы болады деді. Еш кімнен корпа. Абайлап түс. Қолын шешу керек қой сен. Рахмет, рахмет. Алла разы болсын сіздерге. Қазеке, маған лақтырайын деп отқан видеоңыз TikTok-қа тарап кетті ғой. Не болды енді? İşten etmeyin, bayağı normalde oldu. Bugün bir ağır gün buldum. Bayağı uzak sokuyordu da. Vayım da ama. Çaraydı. Сәлем. Қалайсың? Шай өткенін білесің, неге сотқа келмедің? Санош, бұның бәрі не үшін істеп жатсың? Қалай, не үшін? Қасым айттым ғой, мен саған, мен тыныш өмір сүргім келеді. Қорқып, уайымдап, скорыйдың дауысын естіген сайын саған бір нәрсе болып қалды ма деп жүрегіміз аузымызға тығылып алқынып отырамыз. Мен саған өзгеремін деп айттым ғой. Қайдан өзгересің? Қасым тіпті үйің өзгермеген ғой, шай алдың қалай тұр? Шашылып, солай болып жатыр. Сосын маньяк ұстау керек десе, жұмысыңа жүгіріп кетесің мені тастап. Мен үшін емес, мен емес саған жұмысың маңызды.
Не істей дейсің енді маған? Жұмысын тастап, тыныш менің жанымда өмір сүресің, маған көңіл бөлесің. Мен жұмысым тастай алмайтынын білесің ғой сен. Мынаума сенің қимайтын жұмысың? Мені көр, бүкіл елге масқара болып жатырсың. Мен саған TikTok қарама деген едім ғой. Қасым, TikTok-тың қатысыған шалы жүре. Сандығаш, қойсай болды. Бірге боламыз деген едік қой. Жұмысың тастайсың, Қасым. Ойыңды өзгертсең, хабарлас. Болмаса ажырасамыз. Мен саған бәрі ажырасуға рұқсат бермеймін. Сол енді, пока ондай қатты не болған жоқ. Жоста. Мен сіздің деланыңыз қазір менде. Е, алдың оны. Рахмет. Отырып жайғаса беріңіз. Сот процеске қиын. Айта, неде жүресің? Уайымдайсың. Түсінемін ғой бәрін. Біздің қабырғаның өзі біраз психологияға әсер етеді. Түсінемін. Өзіңіз ұрсаңызшы. Енді кофе жоқ, су. Адам баласы 5 литр су ішіп тұр екен күніне. Ал су. Айта беріңіз, не болды, қалай болды? Адвокат мырза, мен түсінбей айтамын, осы мүлде қатысым жоқ бұл іске негізі. Құрттамаңдам. Қолдың құртына кеше қыздар әкепті. Шынды айтсам, мен мүлде қатысым жоқ айеке бұл іске. Құрт қалай екен? Құрт. Жақсы, ауылдың құрт сияқты. Егер сіз шығам десеңіз, ақталып, маған мән-жайдың бәрін толығымен айтуыңыз керек. Ешқандай жалғансыз болған оқиғаның бәрін. Мен сізге айтып тұрмын. Адвокат мырза, толып болғанда мен мүлде қатысым жоқ болған білмеймін мен. Қандай болып? Егер де қатысыңыз болса да, алшуға болады. Қалай, ол мүмкін ба? Бірақ мен не болған бәрін білмеймін керек. Өйткені, егер бір нәрсе өтірік болатынса, мен ертеңсіз қалады. Негізі, ой бастаған. Бір қыз магазин кіріп кетті. Қарап отқан болды кішкене. Магазин кіріп кетті. Артынан үйіне мамасы шығып, Әсел. Әсел деді. Кейін? Шақырып үйіне кіріп кетті. Мен кішкене артынан барып, жас қыз ғой енді білесіз өзіңіз. Кәмпит шоколадтарын беріп, жұмыс шақа. Кішкене, енді аймалап, бай, ұстайын деді, бастығым. Кейін? Бастығым келіп қалды. Барғарай жұмысыға кірісіп. Қатынас болды ма? Қатынас жоқ. Қатынас болған жоқ. Мен тұрас айтып тұрмын, барлық шындық мен. Қатынас болған жоқ. Бірақ негізі ой болды ғой, а? Ай, я сущ. Сотқа дейін шешуге тырысамыз мы? Бірақ қайрамаймын. Ертең басқа информациялар естірмеймін бірақ. Жоқ, сізбен ғана. Деп тұрмын ғой басқа ешкімге. Тек қана сізбен байланыстан болды.
Қалай ғана? Қалай. Кеше ғана педофилдің тергеу қалай өтті? Сен қызықсың ба? Шынымен терезе лақтайын тұрсың маған. Оның ісі сотқа дейін жабылайын деп тұр ғой. Оның күдікті деуге еш дәлел жоқ. Ля, оны қалай болса да қамау керек. Сол жерде мен бармағанда бар ғой. Ана қыздың өмірі не болатынын білесің ба сен? Мен сені түсініп тұрмын. Мен де түсін. Мен мына қолым байлаулы. Қана біле, сол орында сенің қызың немесе қарындасың болса, қолым байлаулы деп отырасың ба? Қуасың ба, Құдай сақтасын. Оның адвокаты әшейін шығарып алайын деп тұр ғой. Педофилді қорғайын деп отырған қандай адвокат ол? Аян. Аян? Педофил емес, мына сен қораға кірейін деп тұрсың ғой. Педофилді қорғаймын деп өлтіру керек қой адамдар. Мынаны дисциплина істемей жатыр ғой. Педофилді қорғап жүрсің. Сағат неше болды? Қандай сағат? Педофил неге қорғап жатсың деймін саған? Сағатты айтшы. 7:12 кетті. Білесің ба не үшін көзім жұмып отырмын? Не үшін? Менің ағам соқыр болған. Ол бұл әлемнің жарығын көрмейтін еді. Мен күніне хотя бы 5 минут көзімді жұмып, соң қайғысын сезінуге тұрсам. Неше болды? 14 кетті. Не үшін келдің? Аян, сен неге ана педофилді қорғап жүрсің? Кім айтты оны педофил деп? Ол өзі мойындап тұр ғой педофил екен. Сен қорқытып мойындатып қойған шығарсың. Аян, ол адам емес, хайуан ғой, қалай қорғап жатсың оны? Жоқ, біздің жұмысымызда хайуан, адам деген нәрсе жоқ. Мен жұмысымды істеп жатырмын. Кедергі жасамаған маған. Е, тоқта. Ол. Мына қыздарға бересіш. Саламатсыз ба? Саламатсыз. Мен Серіктің адвокаты едім. Серік үйде ма? Серік үйде жоқ. Сізбен сөйлесуге бола ма? Не үшін? Серіктің жұмыс туралы сөйлесу керек едім. Болды. Болды ғой? Иә. Ішке кіре беріңіз, мен залға жүрейін.
Мен телефон алып отырам. Үйде. Екеуінен басқа біреу бар ма? Үйге келген әркімді танысаңыз да, танымасаңыз да кіргізе бересіз ба? Ойлашы қазір. Сергей келеді, әйелімен баласы өліп жатыр. Немесе әйелі жоқ, баласы тірейді. Жоғарылап, әлемнің 195-ші Қазақстанның екінші ракеткасы атанды. Сәлеметсіз бе, Қасым? Сізден соңғы жаңалықтар бойынша сұрайын деп едім. Терезеден құлату сіздің мойындату тәсіліңіз бе? Без комментариев. Қасым Бақытжан ұлы сұрақтарға жауап беруден бас тартып отыр. Мемлекет қызметкерінің мұндай әрекетке баруы заңды ма, әлде заңды? Оны сот тақталды деп ойлайсыз ба? Сотқа дейін жетпейді ол тірлік. Сотқа дейін шығып кетеді. Қалай соң? Кінәлі осы адам ба? Кейбір адвокаттар бар да, заңды бұрмалап шығарып алады ғой. Сізді де істерді ашудан шеттетіп тастапты ғой. Сіздерді ашудан деп әдеби сөйлеуді қайдан үйрендің аңыз? Енді қазеке сізден бірдеңе сұрайын деп жүрген едім. Сұра. Енді қанша уақыттан бері неше түрлі қылмыстың бетін ашып жатсыз? Неге званияңыз, не доллар жүзіңіз өспеген? Әлі күнге дейін стайлисіз. Оны айтып беріңіз а. 2000 жылдардың басында оқуға түскеміз ғой, университетте оқимыз. Елбасымыздың кезі жаңа оппозиционер деген шықты сол кезде. Сөйтіп біздің ректорымыз елбасымызда қолдау хат жібермекші болды. Сіздің политикаңызды қолдайық біз. Сіздің жағыңыздамыз деп, оппозицияға қарсымыз деп. Сонымен енді бүкіл студенттер жинап алып бізден сұраған ғой жаңа. Біз осында елбасымызға қолдау хат жіберейін деп жатырық. Сол кезде көзім ілініп кетті да мен. Осы хатты жіберейін деп жатырық. Сіздер соны қолдайсыздар ма, кім қолдайды деген кезде. Мен көзім ілініп оянамын да, мен қолдаймын деп қолым көтеремін ғой. Сөйте бүкіл акт залынырды. 300 адам отыр. Ешкім қол көтермеген, мен өзім қол көтеріп отырмын ғой. Бірден алдыма микрофонға келеді, тұрыңыз дейді. Тұрамын, ректор айтады ғой маған. Неге сіз біздің патшамыздың, елбасымыздың политикасына қарсысыз дейді ғой. Сөйтсем, кім қарсы деп айтқан екен да? Мені кім қолдайды деп естігем ғой. Мен айттым, мен сұрағыңызды түсінбедім дедім. Содан кейін не керек, мемлекеттік қызметте жолым болмады ғой. Әрине бұл қалжың ғой. Ертең жұмыс істейсің, көресің ғой неден не болып жатқанын. Рахмет бірақ бүгін тамаққа шақырып құтты болсын айтпақшы жұмысқа кірген. Сіздердің жолдарыңыз жүре берсін. Менің анам
өте сұлу болатын сен сияқты. Бірақ бірде әкем үйге кеп, қызғанышты анамның барлық тісін жоқтасаң. Ешқандай қыз менің анамды әдемес. Есенде. Қасеке, ассалаумалейкум. Қаныңыз қалай? Қасеке, мен астында дежурный жіберді. Қасым аға, тыңдасаңызшы. Жүрші. Қасеке, менің әйелім жоғалды. Тыңдап тұрсыз ба, Қасым аға? Не болды? Адам жоғалып жатыр. Менің келіншегім жоғалып кетті. Жоқ үйде. Қанша күн болды? Кеше жоғалған. Үйге барсам жоқ. Пастай үйде отыратын адам ол негізі. 3 суткадан кейін келсе, содан кейін іздейміз. 3 сутка. Ай. Өліп кетсе не істейсіз? Сіз өлсек көрмейсің, не істейміз? Барсай ба? Бәрібір де сіздерге, я? Ол менің әйелім ғой, түсініп тұрсыз ба? Дежурныйдан кім кіргізді маған? Алып кетіңдерші. Қалай алып кет? Жұмыс істемейсіз ба? Бар деймін саған.
Jomart dolu azamat tindap tur. Alağa. Üydün sırtında bir öjü tez keliğinizdir. Kanda üydün sırtı? At jönünüz aytınız. Мен Анкармын. Адресті айтыңыз, адрес. Майсары 41. Адресті айтыңыз деймін. Майсары 41. Патруль 1 15 минутта болады. Светтің бәріне ақ өшіп тұр. Не болды қызым? Жаным қызым. Şirma. Maysar Pro Şirma. Полицейлерге хабарласқан осылар шығар. Есік құтамаз болмай ма? Саламатсыздар ма? Саламатсыз. Сөйлет бізге. Тыныштық па, не болып отыр? Қызым қорқып шақырған ғой сіздерді адамды өре қылып. Мама жаңа терезеден қарады. Бір үшін мен. Қарындас ложный вызов па штаб салынады. Олай өне бермеңіздер. Жаңа аулада біреу жүрген сияқты болып еді. Бір тексеріп шығасаңыздар. Қарындас, біз ойнап жүрген жоқпыз. Қайда ей? Жүр Арман, неяқты бір арылап көріп шығасылық. Неяқты чотан, не топ, айнала ашық. Бәрі нормал, тыныш, жүр жұмысқа барайық. Elhamdülillah. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Qalaysizlar? Jaqsa aman ja, qalaysizlar? Jaqsa ma? Jaqsa aman ese. Aga, rahmet sizge barlig uchun.
Болды, кетіп отыр машина. Қалайсыздар ағы өздеріңіз? Аллаға шүкір, біз сол жұмыс күні де жүріп жатырмыз. Сен жетісің, сол жұмысқа едің бар. Жеңгемдер қалай, жақсы ма? Болады. Тұр ба, жеңгем. Алло. Алло. Иә. Қазіргі мына жақта убийство болды. Адресі қандай? Майсары 41 адрес. Жарайды, қазір барамын. Қасені мына жерден қалдырып кетейін, өзің жетіп аласың, ә? Маған срочно жұмысқа хабар беріп отыр. Болды, жарайды. Деватсың, біз оған уәде берген едік, қорғаймыз деп. Тоқтайдыр. Қарлаушым, айтсын кім екен өлтірген. Айт, Осман өлтірген. Жоқ. Аға, неге бұл жасап отырсыздар? Аға. Сіз мені қорғап алам деп едіңіз ғой. Не болады енді? Баямай, сука. Осыны білдім ғой мен. Осы өлім сенің мойында екен білесің ба? Не демексің? Мен өлтірді демексің ба сонда? Үңкәр қайда? Тірі ма ол? Үңкәр? Жоқ. Көрсетем мен саған. Жұмысын шығарып құты көрік сен. Кіре салмаған екеміз, басымыз бәле алатын болды. Замок түртілмеген, терезелер шағылмаған. Өлтірген таныс адам болуы мүмкін. Таныс адам емес ол. Ол тек қана бір адам істеуі мүмкін. Жертваның кім екенін әлі анықтаған жоқпыз. Ал сен өлтірген адам танисың ба? Бұл Алтынай Тұрарұлы. Үңкәрдің мамасы ба? Үңкәрдің мамасы? Кешек, кіре салмап болды ғой. Айттым саған кешек, көрші асау бүрін. Жоқ-жоқ деп қоймадың, енді басымыз бәле қалатын. Қайықтан білейін, майы. Қай уақытта болған? Шамамен 12-13 сағат бұрын болған оқиға. Ұшақпен жүрек түсіне барған ғой.
Сол сәтте бірден жан тапсырған жарықтық. Егем, бергендер. Сен бұлай қыл. Қайда жұмыс істейтінін бәрін анықтап, жұмысына алып сұрастыр. Ақысын алғысы келіп жүрген біреу шығып қалуы мүмкін. Сен көршілерің кіріп шық. Естіген көргендер шығып қалуы мүмкін. Мен мына видеокамераға қарайын. Болаттан басқа ешкім жасаған жоқ ол. Ей, мен саған айттым ғой, айтқанымды істерші. Уақыт бар ма, жоқ па? Ингарт құтқару керек ма? Неге апарасың менің қызымды рұқсатынсыз полицияға? Ол әлі мектеп оқушысы. Арыз жазам атынан, сотқа берем мен сені. Түрмеден шығатынмын. Кешіріңізші. Ол енді менің қызыма бірдеңе жасаса, сен жауап бересің ба? Жүрме біздің артымыздан, тыныштық бер бізге. Қазмаға, үйжоға тез жетіңіз. Сұрашы көмегіңіз керек болады. Өтініш тез жетіңізші, Қазмаға. Майсары көшесі 41-ші үйде сұмдық өлім орын алды. Қылмыскердің кім екені белгісіз. Полиция қызметкерлері қылмысты аша алды ма? Анық қанығына көз жеткізіп, мән жайды анықтау үшін ішке кірек. Журналистер кім шақырған? Сіздер көруге болмайды. Сіздерге түсіруге де болмайды. Барыңыздар. Барыңыздар, барыңыздар. Ау, қазеге. Қаз тамақты алып отырмын. Бұл қаз. Айттым ғой мен сіздерге, ол емес деп. Қыз жоқ бұл жерде. Қасым осында деді, сынашы жоқта. Іште көріп шығайын мен. Мен қарап шықтым барлық жерде, жоқ ол.
Kart çok büyüktü. Oğur dersiz. Kasım tırlığın var asıl size. Sümüşüp gittin o. Bolat, sen kez kulaysın, gülesin. İnkar kayda. Ben kaydan bileyim. Kız kayda ol ya, kayda ol. Ben senin türün mazak. Sen ekeni aydıttı o ya. Мен емес, білмеймін мен. Қайықта білет қыз. Айт қайықта қыз. Қасым өтінем. Қайда ол? Қайда қыз? Кухняда, подвалдың ішінде, чемоданда. Самат, тез подвалда, чемоданның ішінде. Kasım ötünem, kömekterişi kulak beteyim ben. Kasım. Kasım ötünem, kömekterişi. Var mı? Ya. Табылды, Касым. Бирок. Эй, Самат, блядь, сөйлесе ятырма? Не болмаса да, Касым. Өтем, көмектесші, Касым. Кар, жамал, Касым. Кар, ты. Блядь, сен нелерге көмектеспеуің керек, түрмеде ішкейсің әді. И определить наказание в виде лишения свободы сроком. Балаңызға ешқандай дәлел жоқ. Дәлелдің бәрін жойып тастадым. Видеокамера, отпечатклерін бәрін. Ана қызын өзім жауам мен. Оны ертерек шешу керек. Оны шеш. Шешеміз. Одан кейін тағы бір мәселе бар еді аға сізге. Мен ана шенімді бір көтеру керек еді, соған жәрдемдесеңіз. Шамалысы да. Жәрі жақсы ал.
алейкум рахматулла. Ассаляму алейкум рахматулла. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Ey Allah'ım, kulumu şeytanın arvuna yetkilerimi katlıyorum. Bizi keşir gör Allah'ım. Yırtık aydın mı dedi? Бека үй жаққа барып тұрсаш мен. Ой. Баняға заказ беріп қойдық, кеттік. Ой, ертең жұмыс демалайық одан бар. Ой, жұмыс болғанда жүрсе кеттік, ар жақтан пиво анау-мынау алып демалайық та, күнде демалып отқан жоқпыз. Э, бля, Мара. Айтшы, жұмыс деп өлесің ба? Кеттік демалайық шығады шы баняға барып, дейші ба? Ой, ішпеймін ғой мен, мұрат. О, еркелей бермей отырыш кеттік. Ішпесе отырасың нағасымызда. Жарайды, бірақ көп отыра алмаймын. Давай уже тут так отсыпь мен. Оу. Ана жерде тоқтап кетесіз. Көптің шы класыз. Күнге қадар жүрген жоқсыз ғой? Э, тоқташ, брат. Болды, болды, маған. Хеш, базар жоқ. Классасың пиздец екен. Жақындағанда сөзден секіріп кетті ғой, ә? Көптің шы бетін айтпадың ба сол? Жан жарай ма? Бәрін өзім шешем. Комнаттан шықпай отыр жарай ма? Thank you.
Ey bosattınlar ey. Bosat ey bosat. Ey bosattınlar ey. Ey bosat. Ey bosattınlar ey bosattınlar ey. Kim kaldık? Osman turasın mı? Aha. Әдемі кен, рахмет пе? Иә, кеш қасқа үлкен рахмет. Барлығы керемет болды. Мынау да фарасын өшірмейді екен. Иә, маған да ұнады. Сен де қатты ұнады маған. Бейбіт, тоқта. Түсінбедім, саған бірдеңе ұнамай қалды ма? Жоқ, бәрі керемет, бірақ мен саған деген ешқандай сезімім жоқ, түсінесің ба? Айжан, мүмкін мен де сенімен бірге ішке кірермін, сонда сезім пайда болар. Соқ, қажет емес. Болды ма? Бар осақ па? Иә, қайырлы түн. Гүлжан, бұдан бұлай вообще маған кездесу ұйымдастырмаш. Анауың деген вообще ұятсыз ғой. Кешір жаным, кешегідей шығарып салмадым. Ай, İran bahtı bol bol ömüdüm gülüm gülüm on sekiz olga tahtiday özüm men ötken er kınım on sekiz olga tahtiday özüm men ötken er kınım. Айт болсаң түндегі арыз. Не алдың соны? Қасыма бер. Болды әке. Айтпақшы ма әке? Ана маньяктың тірлігі не болды? Бізге келмеді ғой сол күйі. Ол маньяк жол болмайтын адам екен ол. Тем более ана іске вообще қатысы жоқ қой. Деп қасым қорыққан ба оның тұра ана алдында сучудағыдай оны лақтырмақшы болған ба? Мен сол қасымды түсінбеймін. Осы оқайдың әлі старлей болып жүр сондай тірліктерден. Қалай сотталып кетпей жүр? Кімді айтсаң сол келеді деп әке қарсы. Кет. Старлей қалайсың? Қалайсың қана әке? Жақсы аман сен. Түнде арызды 23:45-те. Арызбаева Айжан Боранбай қызы 28 жаста. Үйіне біреулер кіріп кеткен. Кіріп лампочканы бұрап өшірген. Жынсыз зорлық болған ба? Жоқ, болмаған. Біреу аңдып жүр дей ма? Оны осы полицияға мүлдем хабар берген. Кешір сөйлесейік. Құдан, ойда болмаған. Ол менің басыма қап кигіз. Сүйреді. Ол мені сорлап өлтіреді ма деп қатты қорықтым. Үйде тас қараңғы.
Свет ушк. Пирделер бер жабык. Мебелдердин орну осуп кеткен. Мебелдерди ауыстырган ба сонда? Кулап сүрүндүм. Не истеп кайда жүргөнүмдү өзүм билмедим. Өз үйүмдө өзүм адасып калдым. Бер жаксы болот, кардаш. Астына эле беребиз. Ол бул жай гана караңгылык деп күлүп айтты. Сокур болуп калгандай болду. Түшүнтү караңгылык экен. Энди бир эрекше даусун, эрекше сөзүн немесе бир бойунун эрекшелиги, одеколон ийсин, бул эсиңизде калмады ма бир эрекше бир нерсе? Асыкпай ойлонуп көрүңүз. Эчтеңе эсимде жок. Капкараң өтө коркунучтуу эди. Бирок бир кичинекей кызыл светтин жанып тургандай болду. Ол сизди видеого түшүрүп турган. Артымдан бирөө аңдып жүргөндөй болот деп айткан экенсиз. Иә. Соңгайда бирөө алыстан тесилип тургандай болот. Кээде бир ер адамдын бейнесин байкайтмын. Сиздер мен акылынан адасқан деп турган чарсыздар, э? Жок, бул интуиция, нормально бар. Кээде ваннанын терезеси ачык турат. Кээде полкамда иш кийимдердин орны ауысуп жатат. Неге бирден полицияга хабарласпадыңыз? Эчтеңе жоголган жок. Содан кийин өзүм эсимден чыккан чыгар деп ойлодум. Көбүнчө мындай тирликтерди таныстар жасайт. Бир оюңузга эч ким келип турган жок. Жок. Накты бирдеңе деп айта албайм. Бирок кече бир жигит менен кездештим. Не болду? Ол мени үйгө дейин чыгарып салды. Сосун эрнимден сүймөкчү болду. Мен оган эч кандай сезимимдин жок экенин айттым. Бирок ал сонда да үйгө киргенди каалады. Аты жөнү? Узакбаев Бейбит. Келесизде таанымайтын адамдын машинасына отурмаңыз. Ол мүлдөм таанымайтын адам эмес. Бизди подругам таныстырган Гүлжан. Ол мени көрүп таанышкысы келген экен. Кай жерден көргөн? Подругамдын инстасынан караган. Маган катты ашык болгондон кийин Гүлжандын кыр соңунан калмай койгон экен. Бизди кездештир, таныстыр деп осу кездешүүдү уюштурган. Сиз караңгыдан коркосузбу? Катты коркам. Кимдер билет алды? Таныштарыңыз бар. Мында ол точно сиз таанитын бирөө. Сиздин баратын жериңиз барбы? Биз сиздин үйүңүздү текшерейик. Иә, бар. Анда биз кабарын беребиз. Жүрүңүз, чыгып салайын. Так, Узакбаев Бейбит дейм а? Казыге, Узакбаев Бейбит Канат уулу дейт. 100% бул эмес. Канатта жаман бала туулмайт. Ары карай айтсай. Так, көлүктө ишимдик ичип айдаганы бар экен. Тартип бузганы бар. Ондон калса полиция кызматкерлерине каршы күч көрсөткөн, камалып чыкканы бар экен. Илүү Канаттын баласы эмес ба? Гүлжан анын кандай экенин билмеген болорун да. Әңгіменің арасында қараңғыдан қорқатынымды айтқан шығар мүмкін. Қасқасыға. Алло. Саламатсыз.
Бейбит жұмыста ма екен? А бүгіндікі көрдіңіздер ма? Өз жұмыстан жиі қалатын беді. Жәрі рахмет. Аранжировкаға жүру керек. Кинаның номерін пилинге көшіруді ордер алу керек. Қандай ордер, Қасым? Тағы іске қатысу адам, сен ұрладың, сен адам өлтірдің деп тағы қаматпақсың ба? Әке, кеше проникновение бойынша күдікті адам бар. Аты жөн белгілі ма? Ұзақбаев Бейбіт Қанатұлы дейді. 1988 жылы туған. Қаз жұмысына хабарластық, жұмысында жоқ. Телефон көтермейді. Адрес белгілі ба, сонда адресін наряд жібер. Все. Одан кейін телефонына пленговый тетігі ордер ал. Біз ана Қасыммен кешегі прошествие болған жерге барайық. Қасым жүр. Баға, баға, кір сөйлеші. Ана ордер бойынша ба. Сөйлеші, баға. Отпечаток бар ма? Жоқ, отпечатка күдікті ештеңе байқалмайды. Е? Сен не арысын? Неге бағасын осын? Таңертең ерте келген бірдеңе жоқ бөтпесін деп киіп алдым да осын. Че там, жиге қалайсыңдар? Убица қайда убица? Жақсы деген форма? Сатасың ба маған? Ай, тігінің қоймайтын болдың өзі. Шеш жана, не? Көрдің ба наны? Бұлай болған. Қыз үйге келеді, аяқ киім шешеді. Жүрге келіп, свет жағады, свет жанып тұр. Спальнина барады. Спальнина киімін ауыстырып шығып, душқа келеді. Душтан спокойно шомып шығады. Шықсам да жерде свет жоқ, көреді. Ойында ештеңе жоқ, қорқыныш үрей жоқ, спальнина барады. Спальнина барады, спальнина свет жағып көреді. Свет жанбайды, қыз күдіктене бастайды. Осы жерге келген кезде маньяк рубильник светті бәрінен жүреді ғой. Дәл осы жерде басына қап кигізеді, бір полотенце түсіп қалған, мына бөлмеге алып кіреді ғой. Қыз қараңғыдан қорқады, заттарға шағылып, айқалап қорқып атады мына жерде. Маньяк дәл осы жерде отырып рахаттан тамашалаған. Бірақ қызды өлтіруге оған бір нәрсе кедергі болған. Значит, қыз келгенде сөйтіп жанып тұрған. Ол қауіпсіздік ережесін ұстанған да. Иә, ол асықпай дайындалған ғой. Көрші үй сатылымда тұр, ешкім тұрмайды. Айқаласа ешкім естімейді. Кім бұл мүмкін? Дос ма? Коллегасы ма? Или бұрынғы жігіт ма? Мұхтар, осы сен неден қорқасың? Не дейсің?
neden katı korkasın, jene o kim biledi? Ne için sorasın? Jay, ana jabık adamlar bolat da, bärin özün içinde saktaydın. Sonra kız aşık ba, jabık ba, kalay öylesin. Negiz, köp adamlar içinde korkunçun ayta bermeydi. Sen osman karmak sabun koş. Ula kanat. Kursu yedikin. Kıttırma. Sağlığınız dileyim, Mayor Mırza. Halımcan, kaktasın sen? Ben arızdan uçun dostlarım ve tuğustan arılar bugünüm. Aha, baygış sen. Sıra için robotağa geç. Ha, uzak payı besin ciyip de. Ya, tez geç, tez geç tamam. Hmm, boldu, gaz baram. Salmaz, ben polisiye yazımı etkiledim. Uzak payıptın bir iki sorağım var, tesis sorup şey. Bu kısa tınıştık gerek, uzak mazasını almanız. Evet, tesis. Uzak payıp. Ha, uzak payıp. Hay, jaksı oldun da? Jaksı şükür. Söyle alasın mı ya? Ya, sorayı veriniz. Mağın kişiye, tolık mence de etmiş, kalay oldu. Кеше Айжанды кешке асқа шақырып болатын. Бәрі жақсы өтті. Кафеде оған көп адамның көздері түсіп жатқан байқадым. Бірақ оны аса мән бермедім. Кешке Айжанды үйіне шығарып салдым. Айжан үйіне кіріп кеткен соң бір күдікті дауыс естідім. Тексерейін деп жақындағанымда арт жақтан бір қатты удар сездім. Ары қарай есімді білмеймін. Көзімді ашсам багажникте екенмін. Кафеде сағат қаншада отырдыңдар? Үй жағына қай уақытта келдіңдер? Кешкі 8-ден аса күн батып қалған. Басқа күдікті ешкімді көрмедің ғой?
жоқ бұрын. Жарайды, онда есің түсіп отырса, бізге обязательно хабарласып жарай ма? Жарайды. Айжан қалай? Аман ба? Аман, аман. Жақсы болған екен. Ол қылмыскерді ұстайтын шығарсыздар. Ұстаймыз әрине. Көршілердің бәрін аралап шықтым. Оның профиліне келетін ешкім жоқ. Ғалым жаңаны, достарым мен таныстарым көріп сөйлесіп қайт деп жүрдім. Қасым, Айжанға ескерту керек, байқап жүрсін деп. Олар білмейді ұсталмаған. Оған менің де бір-екі сұрақтарым бар. Барып қайтайыншы. Сонда менің кесірімнен бейбіт өліп қала жаздады ма? Оған еш нәрсе де болмады. Сен бөлісіздің кінәңізі жоқ ол жерде. Мен жақсы адаммын. Неге менімен осындай нәрселер болып жатыр? Өзім мұғаліммін. Қаншама адамдардың өмірін өзгертіп жатыр. Енді біз де соны анықтап жатырмыз. Сосын сізге күдікті деген адам есіңізге түспеді ма? Қайпанның мұғалімісіз? Математика. Балдармен көп уақыт өткізесіз ғой? Иә, бір күнде примерно 6 сағаттай. Демек сізге үлгілі болып жүру керек. Шаршап кетпейсіз ба? Оның не қатысы бар? Не қатысы бар болғанда, сіз мынау мұғалімдік беделіңізді түсірмес үшін бір нәрсені жасырып тұрған сияқтысыз. Не айтыңыз кеп тұрған түсінбедім. Менің сұрақтарымнан қашқалақтап, қобалжып, қолдарыңызды айқастырып, сұрақтардан қашып тұрсыз да? Сізге тек шындық айту керек. Сіздің жалғаныңыздан басқа қыз келіншектерге зиян тиюі мүмкін. Мен күні бойы жұмыстамын. Ал біздің қалада жақсы жігітпен танысу қиын. Сол себепті бір танысатын сайтқа тіркелгенім бар. Қандай сайт ол? Друг вокруг деген. Бірақ ол жерде танысатын емес, керісінше бір-екі күн көңіл көтеретін сондай бір түрлі сайт. Сіз ол сайтта әлі барсыз ба? Қазір жоқ. Сайтта жігіттермен кездестіңіз ба? Сол кездері, бір-екі жігітпен кездескен едім. Қанша уақыт болды? Примерно бір ай болып қалды. Значит, сол бір айдан бері сізді аңдыған сезіктіңіз ғой? Иә. Онда өзіңіздің және жолыққан жігіттердің сол сайттағы аккаунтын жіберіңіз бізге? Жарайды, жіберемін. Барлығын ол баста айтпағаным үшін кешірім сұраймын. Мен қатты ұялдым. Жалғыз бассыз, қателесесіз. Енді қайталамаңыз ондайды. Ассалаумалейкум. Уалейкум ассалам. Кімге келдіңіз? Сандуғаш кімге? Фамилиясы кім? Бексейдова.
Kaz bir minut kütü tutunuz. Masa mıyış tuttum. Салем, Касым. Не істеватсын? Әкем мен телефон. Осы сен біреумен кездесіп жүрсің ба? Кіммен кездесемін мен? Де бәрі жақсы еді ғой. Бұның бәрі не үшін істеп жатыр? Жақсы. Иә, жақсы. Мен құбыжыққа айналып бара жатқанымды байқамайсың ба, Касым? Өзімді жазалаудан шаршадым мен. Әлия есімде ме, кішкентай қыз? Сол қыз зорлап кеткен кезде қалай жаным ашып уайымдадым мен, қорқып табылса екен деп. Сен апталап сол қыздың артынан кеткен кезде жек көріп кеттім мен ол қызды. Қалай ол танымайтын адамның артынан кетеді, ол соншалықты топас па деп. Сен түсінуге болады, пендеміз ғой. Ал Жанар ше? Сен сол маньякты, соны аңдып жүрген маньякты ұстаған кезінде жараланып қалдың ғой. Ауруханаға барсам Жанар жылап отыр, бетін жұлып алайын дедім мен ашуланып соны. Осынайларды ойлап мен құбыжыққа айналып бара жатырмын, Қасым. Өкінішті, өкінішті. Ал менде выкидыш болған кезде ше? Білесің ба не ойладым? Осының барлығы маған беріліп жатқан жаза деп ойладым. Оны оған қатысы жоқ қой, сен білесің ғой. Қасым, шаршадым мен. Мен өзімді жазалаудан шаршадым. Құбыжылыққа айналып бара жатқанымнан шаршадым. Мен бұлай өмір сүргім келмейді. Жіберші мені, Қасым, болды. Бұның бәріне бір логикалық жауап болу керек қой. Неге қараңғы түн? Неге брюнетке түсінбей жатырмын да мен? Сен білесің ба? Мен жыланнан жаман қатты қорқамын. Көрсем аяқ қолым дірілдеп кетеді. Фобия. Осыған ұқсас істерді қарап шықшы. Фобия туралы қылмыстық істер болған ба? Қазір көрейін. Базадан көрейін. Тура сен айтқандай ғой. Бір жыл бұрын ұқсас убийство болған тура сондай. Жертваның үйінен 5 жылан табылған. Екі жерінен пышақталған. Ол да брюнетка. Бойдақ, жалдамалы үйде өзі тұрған. Үйінен ештеңе жоғалмаған. Друг вокругта аккаунты бар екен. Екеуін де кездесуге шақырған бір адам. Жазу стилі бірдей, бірақ екі түрлі аккаунттан шыққан. Кім деген? Қарабаев Ербол Мұратұлы 1993 жылғы. Сотталған ба? Иә, 4 жыл бұрын зорлау бойынша қамауға алынған.
Бирок далил болмагандыктан иш козголмаган. Кен андай хайвандар калай кутулуп кетеди соттон? Жертва ким экен? Жертва Есеева Ирина Кайратовна деген кыз. Сүйкүмдү брюнетка башка нерсе. Бул биринчи жертвасы болуу мүмкүн анда. Давай, Карабай коржуз өзүм алам. Наряд чыгып эле. Кырыңыз. Сәлеметсіз. Саламатсыз Байжан, келіңіз. Маған ақысыз демалыс бере аласыз ба? Не себеп тұрмыстық па? Отбасылық жағдайларға байланысты себептер болып тұр. Қанша күнге шығатын ойыңыз бар? 10 күн шамасы жетіп қалады. 10 күнге бітіріп келе аласыз ба жұмыстарыңызды? Иә, берсе. Жарайды, өтініш жазыңыз. Мінекей. Қағаз, қалам. Жазыңыз. Басқа әріптестеріңіз біле ма? Қазірге жоқ. Жарайды, өзім реттеймін. Болдыңыз Байжан? Аха. Әкеліңіз. Жарайды, бара беріңіз. Сәттілік. Қалай сапке? Үйдесіздер ма? Мен сол мектептен сұрам дегенде шығып едім ғой. Денемде қорқыныш әлі тұр. Қазір үйге барғанға дейін шамалы сөйлесіп тұрайық. Күн деген суытып кетті ғой. Кім бар үйде басқа? Не істеп жатырсыздар? Мына жақта сиыр қарап жүр ғой, көп кішкентай балдар. Біз деген сәл жүргенге қатып қалайын деп жатырмыз ғой. Иә. Девушка, давайте я вас подвезу. Жоқ, қажет емес. Тут остановка есть, далеко, я вас довезу до остановки хотя бы. Жоқ, қажет емес дедім. Девушка, ну куда вы в такую погоду? Білмеймін. Танымадым. Қайырлы түн! Мына шеттен бір дрон. Мына шеттен бір дрон. Омай атса, спецназдарды шақырамыз. Қош ташылды. Алло? Ол Айшанды ұрлап кеткен сияқты. Жұмысынан шығып, маған хабарласты. Телефоны недоступен. Айшанды ұрлап кетті. Сука, оған бір тыныш жер керек қой қазір.
Так. Ерболдың атында үйден басқа ештеңе жоқ, Қасым. Қанеке, Иринаны қай жерге апарған? Соны айтшы, көрші. Опа. Иринаны қаланың шетінде бір пристройкаға апарған. WhatsApp-қа жіберем, кеттік. Ол сол жақта. Давно следил. Бля, позвони своим, блядь! Материалдың бәрілігін прокуратураға жіберу керек. Қасым, осы шыңды айтшы, сен неден қорқасың? Мен күнәларымнан қорқамын. Кейде боқтап қоям, кейде ұрып қоям. Намаздарым қаза боп қалады. Чай сұрай салдың, сонша қорқыттың адамды.